Назар аударыңыз, мұз бетіне шықпаңыз. Өскеменде күннің күрт жылынуына байланысты айдынды көлдерге шығуға тыйым салынды. Төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі қауіптің алдын алу жұмысын жүргізуде. Оқу жаттығу шараларын өткізді. Бұл алаңсыз ойнап жүрген балалардың көрінісі қыстың қызығын әлі де болса қимайтынын аңғаруға болады. Алайда еріген қар жұқарған мұздың салдарынан олардың бірі мұз астына түсіп кетеді. Достары қанша әрекеттенсе де оған көмектесе алмаған соң құтқарушыларға қоңырау шалады. Дер кезінде жеткен мамандар баланы терең ойықтан аман алып шығады, алғашқы көмек көрсетеді. Облыстың төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері бүкіл әлемдік азаматтық қорғау күніне орай мұздағы қауіпсіздік ережелерін еске түсірді. Осы өткізіліп жатқан шараның аясында жалпы оқушыларға мұз жарылып, егер де оған түсіп кеткен адамды көрген жағдайда ең алдымен не істеу керек және оған қандай алғашқы көмек көрсету ережелерін практикалық түрде көрсетті. Аталған көрініс қойылым болғанымен жастарға арналған ескерту, қарапайым түрде түсіндірілген сабақ. Осы арқылы құтқарушылар көпшілікке үндеу жасауда. Кенеттен мұз жарылып, осындай оқыс оқиғаға тап болған кезде ең алғашқы көмек көрсету үшін жаңағы зардап шегушіні үстінен су болған киімдерді шешіп тастау керек. Барынша жылы киімдер кигізіп, жылы көрпеге орап, және де ыстық шай берген дұрыс. Егер де ондай жағдай болмайтын болса, от жағып жылытуға тырысуға болады. Құтқарушылар азаматтарға сақтық шараларына баса мән беруге шақырады. Мүмкіндігінше көктем айларында көлдер мен өзен үстінде жүрмеуге үндейді. Медет Жұмабай, Алтай ақпарат.